Жас балалардағы фобиялар да өзіне тән тәрізді тәсір етеді. Мәселен, олар қараңғылықтан, жыланнан, ямаса өрмекшіден қорқатығынын айтады. Бұндай фобиялар көбінесе өсу дәуірінде болады. Һәм хәттек ол үлкенлерде де давам етуі мүмкін. Мәселен, кішкене бала қараңғылықтан қорққанын айтқан уақытында оған ата-анасы жәрдем беріп, оның бұл қорқынышты жеңуіне жәрдем беруі мүмкін. Бірақ кейде үлкенлер де тап сондай фобияларға тұс келеді. Мысал үшін, биіктіктен ямаса жауық орындардан қорқу. Фобиялар жеке тұрмыс һәм жұмыста да тәсір көрсетуі мүмкін. Неге дегенде, кімдір жұмыс орнында жаңа вазипаны орындаудан қорқады. Себебі ол өзін әзіз сезінеді. Бұл қорқыныш жұмысқа қарсы ұнамсыз мүнәсебетті пайда етуі һәм өнімдарлықты төмендетуі мүмкін. Сондай-ақ жеке тұрмыста да фобиялар тәсір көрсетеді. Не үшін дейтін болсаңыз, кімдір социалдық жағдайлардан қашуы себеплі достары менен уақыт өткеруді шектейді. Бұлардың барлығы фобияның адамның күнделікті тұрмысына қандай үлкен тәсір ететінін көрсетеді.